Қайда жатыр? Қайсы гранатасы? Жарылмаған еще, целый. Қасында снаряд, сіз қолыңызды байқаңыз, ашайтыңызды. Мынау ғой, снаряд. Ар снарядтың өзі ма жоқ әлде? Былайынан түсіріңізші, ар қыштың түбінде жатыр. Жа, белгілеп кетті. Бала жағамызды. Не ворол жүрде? Қайсы жарылмаған? Ұстамаңыз деймін, ұстамаңыз. Жарылып кетіп жүр. Мынау жарылмаған. Ердің баласы мұны тұр осы көшеде, ана көшеде ойнайды шұғыр. Жоқ, мынаны әскерилер жинап кетсе, демек бұл жарылып кеткен нәрсе шығар онда? Жоқ, жарылмаған деп өздері айтты. Жарылмаған болар деді. Бұтын тұрғандар ғой, явно жарылмаған. Жарылмаған ғой, мынау жарылмаған. Жарылған міне. Міне, жарылғандар мынандай болады, міне. Мынау тұр міне, жарылған. Ал енді міне, бүтін. Ұстамай қойыңыз, жарылып кетіп жүр. Енді ашумен айтылып жатыр. Жүріңіз, анау жерде. Құрметті көрермендер, фейсбуктастар, мен бұл өзімнің жеке парақшамда ғана шығып отырмын. Егер Азаттықтың әлеуметтік желісінде бағана шыққанбыз, қазір шағын ғана бір сәттерді көрсете қояйын деп. Мынау қазір Арыс қаласында тұрмыз. Тұрғындар бүгін таңертең келген үйлерінің маңынан осындай жарылғыш заттарды өте көп тауып жатыр. Соны көрсет деп менен сұраған соң жеке парақшамды көрсетіп айтайын дедім. Мынау қазір үйлер дәл осы жерден әскери бөлім шамамен бір шақырымдай ғана жерде тұр. Осы жерден түскен мына жерге мынау жинап кеткен екен снарядтар, жарылғыштары. Саперлер жинап кеткендері көрінеді. Әрі қарай әкетпеген енді бала шаға ойнайды, ертең мынаны теріп жинаса атылып кетсе не боламыз деген ой. Мынау үйлердің сырты бір жақ бетіндегі шатырлары кеткен, оның ішінде снарядтар бар дейді. Ішінде снаряд түскен, не болмаса тіптен кәдімгі снарядтың толқынымен де осылай жапырылып қалған сияқты. Ана жерде жиналып жатыр ғой деймін солай. Сіз көрсетіңізші қай жерде екен әскери бөлім? Мына жерде қазір теміржол вокзалы жақын ғой деймін шамасы. Қайсысы сіздің үйіңіз, көрсетсек бола ма үшін? Ананы көрдіңізші, анау анау тағы жатыр. Алысқа бармай ақ қояйық, жақын жерде көрсете салыңыз. Барлығы бірдей сияқты ғой шамасы. Үйлер ғой бәріміз. Көрейікші ішін жүріңіз. Кришан, шығып көріңізші Кришан, ермей көрсетейікші Кришан, сен Кришанды. Кришанға сатырғанын сөрді өміне сазын. Нәз ішімді кім ер болып тұрасын. Жарайды, аш. Көл кеткен осы жерді ғой төбеде. Ер болып тұрасын. Жоқ, біреуін көрсетсек болды ғой, барлығында бірдей сияқты ғой шамасынша. Қайсы? А мынау жарылмаған деп тұрсыр ғой, иә? Мен мұндайды бағанан бері бірінші күн көрдім ғой. Оның бәрі жарылмаған ба сонда? Жарылмаған. Жарылғаны мынау. Жарылғаны мынау да? Ана жарылмаған. Мынау жарылмаған. Үйіңіздің ішін көрсек. Қазір кілем білем деп бір сыра жинастырып қойыпты негізі. Ну,
терезенің бәрі шағылып қалған екен. Потолокта жарылған екен ғой. Қайта сіздердің потолоктарыңыз түстеген екен. Мен жаңа көрген жерді барлығын. Потолоктар. Шамамен мына бір көшеде осы Танкеев дедіңіз бе? Танкеев. Бір көшеде қанша үй бар? Бір көшеде 100-ден астам үй бар. 100-ден астам үй бар, иә? Мен байқауымша сол бәрінің де проблемасы ұқсайды. Бәрінің бір шатырлары осылай қираған сияқты ғой. Бір үй өртеніп кеткен осы. Иә, көрдім жаңа бір үй толық жанып кеткен екен. Міне мынау да баяншистан келді ұшып. Қалай ұшып келді? Мынау саты сол әскери бөлімнен ұшып келді. Мүмкін әскери қызметкерді алып келген шығар? Жоқ, осы жерден тауып алдық осыны. Сіз ананы мен шығады деп қойып жатсыз ба? Жайлап шығыңыз. Мен оған шығатын ба? Көрінеді, шашылып жатыр ішінде. Шығатын ба? Сен тұрған жоқпын өзім. Мен шығуым мүмкін, бірақ қайтып салмайтын шығармын. Мінекей ұстап тұрыңыз. Көріңіз өзіңіз. Асиде стандарт. Жақындарды көрің. Абайлаңыз. Мен қалды қалды. Мына біреуі сәл бостау. Бер шетінен басыңыз. Арияң баса берді, ап шетінен. Ананда бер шетінен басыңыз. Әуелі снаряд жіберіп, артынан сатысын жіберіпті ғой. Асфальт жүрісші. Кіре берісті шегіп жатыр. Арияңда кірген бе? Ар жағына кіре алмады. Кіре алмады, қорықты қайық басуы. Көрінді ба, аға? Көрін, мына жерден қараңғы болады екен. Мен маған көрініп тұр. Маған көрініп тұр, бірақ эфирден көрінбейтін шығар. Иә, иә, көрдім, шеу жатыр екен. Солар жақсылап түсіріңізші. Арғы өтінде толып оның іші. Жарыс кіре алмадық, қорқып сол шеуіне. Осыны көріп қорқып кіре алмадыңыздар ғой, саперлік шақырдыңыздар ма? Ана үйден көрдік, он шақтысы 5-6-дан жатыр ар үйде. Әшей көргеніңіз бір бұрышына. Мен ойлам. Жай түсеуіңіз жай. Мынау сатыда ұшып келген дейді енді. Әскери бөлімнен ұшып келген дейді, ол қалай ұшып келген. Ау. Мынада біреуін түсіріп алыңызшы, мен ана жерде тұр да. Ана кімнің үйінде дәу бар деп еді ғой, тоға таңым оқасыз. Соған апарады. Жағасын қорғанда кеткен сапер бар. Жүріңізші сол. Алып шыға ағайға, ана төлі қадалып тұрған үйді көрсек те дәу. Мынау да снаряд. Бұл снарядтың өзі ме жоқ, әлде жарық шағы ма? Білмейміз ғой жаңағы. Жарылады дейді, бұл жарылмаған. Майырлар айтуынша жарылады. Бұл ана ыстық температурамен жарып кеткен ме екен? Әскерде соңғы рет кім болды? Білетін шығар осы жерде? Автомат бар ғой. Мынаның снарядтың маркасын білесіз ба? Мен өзім әскерге бармағанмын, сондықтан түсінбеймін онша. Жүріңіздер, көрейік басқа мәселені. Жағдай болсын. Ана сіздер машиналарыңыздан тіке жолға шығамыз қазір. Көрсетейін. Мынаны жолдың бойына қойғанда кеткен. Көрермендер, бір ауыз тағы қайталап айтып кетейін. Мына үйлердің барлығының шатыры осылай бір жағы опырылып қалған, кейбіреуінің екі жағы да опырылған. Жалпы барлығы саманнан салынған үйлер. Жаңа бір үйді ғана мына сыртына ішіне кірген кезде былай сау сияқты көрінген ме, сыртынан көрініп тұр. Бұл үй енді тұруға жарай ма, жарамай ма, ол басқа мәселе. Мына үйді сондай. Мына үйдің балқысы. Мына үйді сондай. Мен жа сұрағым, бұл бір көшеде қанша үй бар дедіңіздер? 100-ден астам. 100-ден астам үй бар, бұл тек қана бір көшеде, иә? Бір көшеде, осы Танкеев көшесінде 100-ден астам үй бар. Сонда сіздердің ойларыңызша шамамен осы әскери бөлімге жақын ауданда қанша үй бар осындай зақымданған? Бәрі бірдей осындай. Тур осы кеткен осы жерде бір жерде жоқ дегенде бір 400-500 үй тур осында состояниеда. Жоқ дегенде. Былай қарай жүрейік, анау домалақ не тұр ғой, соның жанындағы мен сізге дәуді көрсетейін. Атылған ба, атылмаған ба? Қазір мен бір сәт көрсете кетейінші, мынау сіздің көлігіңіз ба? Иә, иә, көлігім. Бұл есігі жабылып тұр ма? Есігі жабылып тұрған, майысқан. Крышамды балына алып кеткен, кеткен есігі. Мына есіктің ана қадалып тұрған жерін майыстырып жүрген екен ғой? Иә, майыстырған, ішке кірген, капотын майыстырған. Крышамды майыстырған, крышам балына алып тұр. Жақын түсіріп көрсетіңіз. Машинаның төбесінде ойып тастаған ғой. Желге балына алып жүрген ғой бұны, жел. Снарядтың толқыны ғой. Иә, иә. Әдемі толқынын көрсетсем, машинаның төбесін қалай езеді.
Мен бул жерден адем толкун көрүп турган жокмун. Жерде машине деше машине деп бит. Калай эй жерген далада турган машине. На үйдө снаряд чатыр дейт 1.5 метр деп. На азыр айдын үстүнүн ичинде. Кадал. Кайсы үйдө бул? Оң жагымызда 3 үй катарынан тур, баарынын чатыры чыгып кеткен. Чатыр солар. Негизги байкавымча мына чатырлардын көпчүлүгү шифер экен, э? Жаңадан салынган калтырлар аздап сал пал чыдаган сыяктуу эн. Новостройка го бул жерде. Кана жаңа снарядыңыз кан? Сиңиз мынадан тир чыгайт агы. Сиң машина көрсөтөйүн. Мен алып жүргөн мен билмейм бул жерде. Жигиттер, биз тикелей эфирдебиз азыр. Сал пал боктомой тура турайык, э? Бәрінің проблемасы бар, мына жерден тіпті бізді жіберетін емес. Негізі әріптесім Санат Нұрбек екеуміз қазір азаттыққа материал беру үшін жасап отырғанбыз. Мынау сіздің машинаңыз ба? Валла, мен крышасын кеткен ба? Ойбай, болып кетті мына үйде. Мынау кәдімгі төбесінен түскен, е? Струшка түскен, мынау әшейін. Кәдімгі ауан толқын мені майысқан. Мынау үйдің іші екен. Шатырын қараңыз мына. Төбесінен қопарып бірақ түскен. Мынау іштері де сондай. Бірінен бір өтеді бағана. Басқа бір үйге барғанбыз, ол тіптен бұдан да сұрақ. Тұрғындардың айтуынша, бір көшенің өзінде 100-ден астам үй бар. Ал бұл жерде ондай қанша көше бар. Мына жерге түскен ба снаряд? Снаряд түссе үйге үй қалай қолмаған? Сағандай. Кәдімгі снаряд қой, жарылған. Қазір баяуы снаряд қой. Мынау қасында соның жарық шықтары ма? Жақсы, түсінікті, барлық проблема ортақ. Біз бағана бір сөйлесіп жатырмыз адамдармен. Мен уақытым өте қысқа, сондықтан бір ауыз сіздердің пікірлеріңізді біле кетейін қазір. Енді бүгін сіздер Шымкенттен келдіңіздер, Шымкенттен, Сарыағаштан, басқа жақтан. Енді осы жерге түнетіп жіберді ғой енді сіздерге айналып келген кезде. Не істейсіздер сіздер бүгін? Білмейміз ғой, не істейміз. Қазір үйімді көрсеңіз, үйге кіруге невозможно. Төбеде потолок түскен, жаңа мен сізге айтып отырмын ғой, төбеге бір несі ұшқыны келіп түскенде полный түсіп тастаған, дуалдар жарып. Мынаны көріңіздер, оны мына шифер ортасы түскен ғой, Турциядан кірген. Көрдім, жалпы картинаны көрдік, біз түсіндік азаттықтың тілшілері болып, бағана бір таңертеңнен бері осындай мәселені түсірумен айналысып жатырмыз. Мен қазір кішкене қолым қалт еткенде өзімнің жеке парақшамнан шығып жатырмын әлеуметтік желідегі. Бірақ біз бұл барлық мәселені кешкісін сағат 6:30-да Азат Ньюс деген біздің жаңалықтарымыз болады. Сол жаңалықтардан жалпы жұртшылыққа көрсетуге тырысамыз. Мен кішкентай қолым қалт еткенде ғана түсірген нәрсем, сондықтан мен аса көп сөйлесіп тұратын уақытым да жоқ болып тұр шын айтайын. Сондықтан сіздер ренжімеңіздер. Құрметті көрермендер, кішкентай ғана шолу жасауға тырыстым. Қазір әріптесім Санат Турбек видео жасап түсіріп жатыр осы жерде. Кешкі сағат 6:30-да тікелей эфирде жолыққанша сау саламат болыңыздар.